Винс, 2. Өте нашар. Руби мен Тюлип -3. Юджин, Джозеф, Кевин және Майя 3 қосу. Ал Джулия -5. Бірақ бұл мүмкін емес. Өкінішке орай солай. Келесі сынақ бағаларыңды түзеуге соңғы мүмкіндік береді. Бағасын түзегісі келетіндерге арналады. Спорт чемпионы атануым үшін маған мектепте оқуды қажеті жоқ. Негізінде спорт федерациясы дипломдағы бағаға қарайды, жігітім. Сондықтан діттеген мақсатыңа жету үшін сабағыңды жақсы оқуың керек. Ей, саған не көрінді? Есіңнен адастың ба? Сабырға кел, немесе ойын алаңынан кет. Бүгін бәріңе не болған? Басқаларға кедергі келтіргенше, барып өз ісіңмен айналыс. Тез! Не де болса, бәріңнің сазайыңды берем. Пайдасы жоқ дипломмен ақ ең табысты адам болам. Жоқ! Орталық компьютерді ме? Мәселе мынада, егер қиын заман орнаса, біз... Кеше түнде орталық компьютер Роза ханымның сынақ тапсырмаларын өзгертпек болған жаман ниетті біреудің әрекетін әшкереледі. Бағымызға орай әрекеттің алды алынды. Бірақ мұны кім жасамақ болғанын анықтаймын. Мектепке қатаң бақылау орнатамын. Ал жазалауға келсек, сендерге сабақ болады. Мұны біздің істемегеніміз анық. Кімге жоғары баға керек екенін бәріміз білеміз. Винс деп ойлайсың ба? Иә, басқа кім? Роботтардың 3 заңы бар. Біріншісі, робот адамға зиян тигізбеу керек. Немесе әрекетсіздігі үшін адамдарға... Винс, Никельстің кабинетіне жүр. Не? Неліктен? Не болып қалды? Сендірмеді? Жоқ. Оны мен істеген жоқпын. Тапсырма орындалды. Жарайсың. Назар аударыңдар, сабақ жалғасын табады. Сонымен, робот адамның берген тапсырмаларын орындау керек. Тек бірінші заңға қайшы келетін тапсырмалардан басқасын ғана. Робот өз құқығын қорғай білуі керек. Кетемін деп ойладың ба? Онда қателесесің. Менің тыңшы роботым сенің компьютеріңнің бұзығын анықтады. Төмен бағаңды көтермек болғаның әшкереленді. Ұлы директор Никельстен ешкім қашып құтыла алмайды, есіңде болсын. Ант етейін, бұл іске менің ешқандай қатысым жоқ. Мұндай дәлел тұрғанда, өз қылмысың мойындалмайды. Винс, істеген қылмысыңды мойныңмен көтер. Саған жаза ретінде металл сынықтарды қоймасындағы барлық қосалқы бөлшектерді жинастыру беріледі. Не? Бірақ менің кінәм жоқ. Оның әртістік шеберлігіне басым. Жаман баға алып жүріп, ұсталып қалса да жалпы жоспар жаман емес. Винсті мұндай жоспар құралады деп ойлаймысыңдар? Менің кінәм жоқ. Металл сынықтары қоймасын жина дейме? Жинамайым. Отанда үй жұмысын орындағаным артық. Никельстің тек Винстің компьютерін тексеріп, оны кінәліге балағанын сәйкестік деп ойламайсыңдар ма? Мұнда бір гәп бар. Никельс мырзаның тыңшы роботын бұзуға маған қол ұшын созыңдар. Сонда Винс кінәлі ме жоқ па? Соны анықтайтын боламыз. Жарайды, онда тырысып көрейік. Жақсы. Мұнда бір шикілік бар екенін ескертіп қояйын. Рұқсат етілген қызметкердің көмегінсіз болмайды. Деректер ашық. Мұнда орталық компьютер орналасқан. Бәрі бір Винс боп шықты ғой? Жоқ, тоқтаңдар. Қараңдар. Мүмкін емес.
мектептегі барлық компьютердің бұл іске қатысы бар болып шықты. Кінәлінің ізін суыту үшін неткен жоспар? Айтпап едім, әлі де Винсті кінәлі деп есептейсіңдер ме? Жарайды, Шерлок. Алайда мұның артында кімнің тұрғаны аян емес. Қылмысты қайталауы мүмкін. Олай болмауы да мүмкін, ә? Тұзақ құруымыз керек. Бұл өзі неткен қызық нәрсе. Мұның не екенін айтамысың? Өтінем айтшы. Сенің жөндеп тұрған құрылғың әлгі атау қалай еді? Ұмытыңдар, бізге оның не екенін ешқашан айтпайды. Жарайды. Құпия жобаңды іске асыруыңа сәттілік тілейміз. Қане айтсаңшы енді, ешкімге тіс жармаймын деп уәде берем. Жақсы, бірақ жұмған аузыңды ашпа. Менің нағыз қылмыскерді іздеп тапқым келеді. Мына құрылғы арқылы мен орталық компьютер орналасқан бөлмеге кіріп, хакерді есінен табам. Тездетуім керек. Әйтпесе хакер XW34 деген құпия сөзді теру керектігін біледі ғой. Мына құрылғы хакердің кім екенін анықтайды. Уайымдама. Ешкімге айтпаймын. Ант етем. Тюлип операциясы орындалды. 5 минуттан соң бүкіл мектеп хабардар болады. Еудженнің Никельс мырзаның бет пердесін ашпақ ойы барын естідім. Егер Тюлип солай айтса, ол рас деген сөз. Өйткені ол Хедраның зертханасында болған. Сізге айтып тұрмын ғой, ханым. Бұл мектеп қабырғасы. Біз көлік жөндеумен айналыспаймыз. Түскі сағат 3-те сіздерге әкеп тастайын. Бірақ айттым ғой, қателесіп қоңырау шалып тұрсыз. Кешіріңіз, рахмет мырза. Тамаша, оның дауыс ырғағын көшіріп алдық. Ал енді Никельс мырзаның голограммасын аяқтайық. Қайырлы кеш, Никельс мырза. Қандай көмегің керек? Даблды сөндіру, және есікті ашу. Әрине, мырза. Құпия сөзіңіз қандай? Мелинда. Иә. Деректер ашылды. Дабл сөнді. Күзетші келе жатыр, сақ бол. Чип, тезет, жасырынуымыз керек. Нағыз қылмыскер осы. Бір нәрсені іздедің бе? Көмек керек пе? Жүгір! Майя, бәрі дұрыс па? Менде бәрі дұрыс. Кеттік. Қылмыскер роботтың ішіне жасырыныпты. Тездетіңдер. Басқа шығатын жол жоқ. Ол ғайып болды. Ол қайда кетті? Ол қашып кетті. Бұл мүмкін емес. Қозғалмаңдар. Қолдарыңды көтеріңдер. Винстің кінәсі жоқ, мырза. Біз нағыз қылмыскердің соңына түстік, ал ол осында жасырынды. Солай деп ойлайсыңдар ма? Жарайсыңдар, балалар. Бірақ орталық компьютер тағы да бұзылды.
және асханада ойын ойнауға тыйым салынған. Тоқтаңыз, біз хакерді ұстамақ болдық сондықтан. Расында, Винстің бұған түк қатысы жоқ сияқты. Себебі, нағыз қылмыскерлер менің алдымда тұр. Сендерді мен оқудан шығарам. Хакер оқушыларды мен жек көрем. Жоқ! Олай ете көрмеңіз. Менің кесірімнен достарымның мектептен қуылғанын қаламаймын. Юджиннің айтқаны рас. Мен хакермін. Міне мынау менің кінәлі екенімнің айғағы. Роза ханымның сабағынан келесі сынақтың сұрақтары. Сол түні орталық компьютерді мен бұзбақ болдым. Бірақ неліктен? Мен тағы да төмен баға алғым келмеді. Менің атанам қатал, ал мен оларды ренжіткім келмейді. Және менің орныма кінәсіз адам жапа шекті. Сондықтан мен... Алаңдама, Джулия. Біз бәрін ретке келтіреміз. Менің кінәм жоқ деп айттым ғой. Сонда да рахмет. Ал енді мен кеттім. Винс, мені кешір. Уайымдама. Етім үйреніп кеткен. Менің саған жақсы жаңалығым бар. Маған тағайындалған жаза, саған үй жұмысын орындауға көмектесу. Алты жасқа толған балаларға арналған фильм. Сәлем, роботтар қаласы 3000 фильмінің түсіріліміне қош келдің. Роботтар ғана түсетін бұл фильм мектебіміздің атынан жасампаз роботтардың сайысына жіберіледі. Солай емес пе? Ау! Бұл біздің талантты режиссеріміз. Юджин, роботтың қалай актер болатыны жайлы айтып берші. Арнайы құрылғының арқасында. Бұл роботтың мінезін ауыстырады. Әзілді таңдауға болады. Ашу ызаны, ренішті, қорқуды және тағы басқа. Қағаз, маған көмектесіңдер. Джозеф, бізге фильмнің оқиғасын баяндап берші. 3873 жыл. Зұлым император Сатаникс қарапайым халыққа қысым көрсетеді. Алайда робот Джо мен адал қызметкері Чиполата оның қатқыл дискісін қайта жүктеп, бәрін өз орнына қояды. Сонымен Винс, актерлік құрамға өзің жауапты екенсің. Оу, роботтарға рөлдерді бөліп бердім. Және бір қуанары робот Зивальджи Сатаникс императорының рөлін сомдайды. Егер сен қазлық еткеніңде, бұл рөлді мен сомдайтын едім. Не болды, Чиполата? Раз емессің бе? Мен оған кішкентай көңілді роботтың рөлін бердім. Өзіңе лайықты рөл. Жоқ, жетер енді, Чип. Сен зұлымға мүлдем ұқсамайсың. Жарай ма? Бірақ ол басты рөл ғой. Оны менің сомдағаным жөн. Чип зұлым патша. Түсіреміз. Ұлы Сатаникс, маған жүктелген билік бойынша сізді патша етіп сайлаймыз. Егер кімде-кім қарсы болса, қазір келіп айтсын, немесе ешқашан үндемесін. Мен робот Джо, дикторлық басқаруға қарсымын. Егер батылың барса, мұнда келіп, менімен шайқас, Сатаникс. Кеттік, Чиполата. Дегенің болсын. Тоқта! Сұмдық! Чип, егер сен осылай ойнайтын болсаң, сені мүлдем алып тастайым. Бірақ менен жақсы зұлым шығады. Қарашы.
Жоқ, сен сүйкімдісің, рөлді сомдай алмайсың. Шындығына келсек, саған басты рөлді бермегенімізге қуаныштымын. Жарайды, жалғастырайық. Бәрің дайындалыңдар. Нағыз зұлымның қандай болатынын көрсетемін оларға. 10 есе зұлым. Егер кімде-кім қарсы болса, қазір келіп айтсын, немесе ешқашан үндемесін. Мен! Сені шайқасқа шақырамын, темір сайқымазақ. Менімен жекпе-жекке шық, қане! Тоқта! Чип! Не істеп тұрғаның түсінемісің? Чип деген кім? Мен Ультимауспын. Зұлым дегеннің қандай екенін сендерге көрсетемін. Ол сондай қорқынышты. Маған ұнайды. Ол қысқа тұйықталуға тап болды ма? Зеваджи, мына кішкентай консервіленген құтыны өз орнына қойшы. Мынаны ал. Ультимаустың саған ұсынғаны. Алға бас, менің жасағым. Қане, адамдарды ұстаңдар. Мені жіберіңдер. Мен мектеп директорымын. Мұндан бұйрықты мен берем. Бұйрықты мен беремін. Сыртқы әлеммен байланыс орнатуға талпынбай-ақ қойыңдар. Ешқандай байланыс орната алмайсыңдар. Бейшара адамдар, қайта жүктелуге дайындалыңдар. Не? Чип өзін фильмдегі зұлыммын деп ойлайды. Ол өз дегенінен қайтпайды. Оны тоқтатуымыз керек. Адамдардың миы әлсіз. Өнер табысымның арқасында альфа толқындары арқылы қатты дыбыстарды жіберіп, адамдардың миына әсер етеміз. Содан соң оларды роботтар сияқты өз қарамағымда ұстаймын. Жасасын Ультимус. Мен олардың көңілін аударам. Ал сендер әлемді құтқарыңдар. Менің істегенімді қайталаңдар. Ау, енді бұл жерде кімнің бастық екенін білдім. Әлбетте, мен бастықпын. Неге сен екенсің? Расымен сен де бастық бола аласың. Өйткені сенің реттік саның оныкіне қарағанда үлкен. Сонымен, кішкентай реттік сан, бұған не дейсің? Сөзіңізге қарсы шыққаныма кешіріңіз, Хедро мырза. Бірақ мына робот басқа екеуіне қарағанда жылтырақ екен. Бастық сол сияқты. Оның айтып тұрғаны рас, аш-шаяндар. Мұнда мен бастықпын. Сен бастық емессің, мен бастықпын. Жоқ, мен бастықпын. Жоқ, мен бастықпын. Сен бастық емессің, мен бастықпын. Неге біздің соңымызға түстің? Мен сендерді аңдып келе жатқан жоқпын. Менің дәретханаға баруым керек. Мұна киіммен әлемді құтқара алмаймын. Бәрімізді және Чипті өзінен қалай құтқарамыз? Чипке жақындаудың бір амалын тауып, пультті қайтаруымыз керек. Ол өзіне адам баласын жуытпайды. Демек біздің... Тоқтай тұр. Шайқағаным үшін кешір. Бұл оңай емес. Ештен етпейді. Ішіндегі қоқыспен салыстырғанда сөз емес. Тоқта, ішке кіруге тыйым салынған. Ультимусқа ескертуім керек. Робот қоқыс жәшігінен ақау шықты. Оны тез арада жөндеу керек. Ей, сенің анаң қысқа толқынды пеш болған. Бәріңді қайта өңдеуге жіберем. Не боп қал?
қалды? О, олы Ультимус. Мына қоқыс жәшігін жөндеу керек. Оған вирус кірген. Анаң сенің ұсқынсыз түріңді көрген кезде саған қарап сақтандырғышы күйіп кеткен. Не? Қалайша? Құрып кеткен қоқыс жәшігі. Күзетшілер! Евген, ұстап оны! Сақ бол! Мен секілді ұлы зұлымды жеңуге тым әлсізсіңдер. Олы Ультимус қаруы дайын. Тамаша! Бұл әлемдегі ең үлкен дауыс зорайтқыш. Міне! Оны іске қосқан кезде сендердің миларың өз жұмысын тоқтатады. Ал сендер маған құл боласыңдар. Бұл өзі мүмкін бе? Негізінде бұл біздің құлақ пердемізге зиян келтіреді. Сонда Юджин мен Джозефтің қолынан Иә, ештеңе ештеңе келмеген ме? келмеді. Олардың жолы болмады. Мен әлемді билейтін боламын. Жасасын Ультимус, жасасын Ультимус, жасасын Ультимус, жасасын Ультимус, жасасын Ультимус, жасасын Ультимус. Енді кімнің маған қарсы шығуға дәті барады? Қане? Бейшара Ультимус. Сенен зұлым патша шықпайды. Не? Кімнің дәті барды? Саған не керек, адам баласы? Көп ештеңе керек емес. Тек әлемдегі бүкіл роботты істен шығарсам болды. Егер орталық компьютердің бақылауын барынша нығайтсам, сонда ол электромагнитті толқын шығарады да жер бетіндегі тоқтың бәрін өшіреді. Сонымен кім бастық? Байбалам салмаңдар. Ол барлық адамдар сияқты сөзге келгенде мықты, іске шорқақ. Біз роботтар оларға қарағанда ақылдымыз. Солай ма? Онда тексеріп көр. Ол есінен адасты. Егер ол бәрін бүлдірсе, біз тас ғасырына қайтып оралатын боламыз. Қош бол, қаржыландыру! Дүрбелең, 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 дүрбелең. Сатқындар, кері қайтыңдар, әйтпесе мен. Қош бол, Ультимус. Юджин, мен сондай қорқынышты түс көрдім. Уайымдама, Чип. Енді бәрі артта қалды. Жа, Винс, бәрі аяқталды. Сен жеңілдің. Денелеріңді бостаңдар, мен әзілдедім. Мен бәрін бақылауда ұстаймын. Мені расымен соншалықты ақымақ деймісіңдер? Барлық роботтарды көзін жойып не көрініпті? Маған сосын кім қызмет көрсетеді? Не? Винс, не болып қалды? Ай, сен алар емеспін. Сеніп қалдыңдар ма? Сонымен кім үздік актер?